Еліміздің әлеуметтік экономикалық даму көрсеткішін Қазақстан Республикасы президенті жанындағы стратегиялық зерттеулер институтының Алматы қаласындағы өкілдігінің басшысы Әсел Әбеннен сұрап білсек. Әсел ғаным, қайырлы таң. Еліміздегі инфляция 5,3% деңгейде. Бұл қаншалықты жақсы көрсеткіш? Осы ретте айтыңызшы, халықтың табысы инфляция көрсеткішіне сай келе ме? Саламатсыз ба, қайырлы таң. Жалпы қарастырғанда аталып отырған көрсеткіш инфляция деңгейі 5,3%. Жалпы қарағанда жаман көрсеткіш емес. Өйткені 2018 жылдың басында жасалып отырған болжама бойынша инфляция деңгейі 5-7% аралығында болжамдалған. Соған осыған сүйеніп отырсақ, осыған сүйене қарасақ, макроэкономикалық саясатымыз нәтижелі болды деп айтсақ та болады. Әрине, инфляция өсуі, инфляция нығаюы халықтың әлеуметтік жағдайына әсерін тигізеді. Бірақ та бүгінгі таңда осы инфляцияның 5,3% құрағаны төменгі деңгейдің белгіленген төменгі деңгейінен сәл ғана өскені жақсы нәтиже деп айтсақ та болады. Сонымен қатар әлеуметтік жағдайға байланысты болса қарастырсақ, әлеуметтік еліміздегі әлеуметтік жағдай, халықтың әлеуметтік жағдайын нығайтуға, халықтың әл-ауқатын өсуіне байланысты көптеген бағдарламалар жүзеге асырылып отыр. Осы елбасының халыққа арналған соңғы жолдамалардың негізі тақырыбы болып табылады. Мысалы сонымен осыған байланысты осы іске асылып отырған бағдарламардың нәтижелері бар деп айтсақ та болады. Ал енді халықтың әлеуметтік жағдайын қарастырсақ, осының ішінде бір негізгі көрсеткіштің бірі халықтың әлеуметтік өмір сүру деңгейін көрсеткіштің негізгі бір көрсеткіші ол халықтың ақшалай табысы болып табылады. Егер де 2018 жылдың 3-ші квартал мәліметтері бойынша берілген мәліметтер қарастырсақ, халықтың атаулы ақша табысы 4,3%-ға өсті, нақтысы 3,7%-ға өсті. Ал енді халықтың жалпы халықтың орташа жалпы санына байланысты, жан басына шыққанда осы аталып отырған нақты ақшалай табыс, ақшалай табыс 14,3%-ға өсті, ал нақтысы 7,9%-ға өсті. Еліміз баспана құрылысына ерекше мән беріп отыр, салынып жатқан үйлер саны мен халықтың пәтермен қамтылу көрсеткіші қаншалықты үдеден шығады? Әрине, тұрғын үй жағдай мәселесі халқымызға өте маңызды болып табылады. Осыған байланысты мемлекет тарапынан бірнеше бағдарламалар жүзеге асырылып отыр. Оның ішінде нұрлы жер және 7-20-25 бағдарламалары. Осы тұрғын үй халыққа қолжетімді болу үшін мемлекет тарапынан осы бағдарламалар жүзеге асырылып отыр. Былтыр 2018 жылдың нәтижесі бойынша тұрғын үй құрылысында 1162 миллиард теңге көлемінде салынды. Ал жалпы шаршы
жалпы алаңы 12 миллион 500 мың шаршы метрден асты. Сонымен қатар осы тұрғын үй құрылысына әсер ететін көптеген факторлар бар. Арасында негізгісі ол халықтың табыс қабілеттілігі, халықтың төлем қабілеттілігі болып табылады. Сондықтан осы бағдарламалар осы халықтың жаңадан салынып жатқан пәтерлерге, жаңадан салынып жатқан баспаналарға қол жетімді болуына көмектеседі. Әсел ғаным, соңғы сұрақ болсын, соңғы бір тәулікте ұлттық валютамыз 3 теңгеге құлдырады. Сіздің ойыңызша доллар бағамы қалай құбылуы мүмкін? Енді ұзақ мерзімге осы курстың құбылуына болжам жасау өте экономиканың тұрақтысына байланысты қиын болып табылады, бірақ қысқа мерзімде курстың деңгейі белгіленген коридорда болу тиіс, яғни көп өсуі мүмкін емес. Әсел ханым, ақпаратыңызға рахмет.